Армысыздар аған, ұлттық арна эфирінде елден хабар және мен Ақмарал Төлеубек. Құрметті көрермен, айналаңызда болып жатқан қандай да бір маңызды я қызықты оқиғаға куә болсаңыз, ұялы телефоныңызға түсіріп, төменде көрсетілген WhatsApp нөмірге немесе электронды поштаға жолдаңыз. Өздеріңізден жаңалық күтеміз. Елімізде 2021 жылдан бастап жоғары оқу орындарының түлектеріне мемлекеттік үлгідегі диплом берілмейді. Сәйкесінше, олар өздерінің үлгісіндегі дипломдарды беретін болады. Сол арқылы олар өздерінің беделіне, білім сапасына, профессорлық оқытушылық құрамына кепіл береді. Білім және ғылым вице-министрі Асхат Аймағамбетовтің айтуынша, сапаны қамтамасыз етудің шарасы ретінде сертификаттау процедурасы да енгізіледі. Яғни 2021 жылдан бастап жұмысқа орналасу үшін арнайы дипломмен қатар белгілі бір біліктілік алған туралы сертификат та талап етіледі. Сонымен қатар түлектерінің 50% жұмысқа орналаса алмаған жоғары оқу орындарының лицензиясын министрлік қайтарып алатындығын да ескертті. Еңбек адамының әлеуметтік экономикалық құқықтары мен мүдделерін қорғауда тәуелсіз кәсіподақ ұйымының орны ерекше. Түркістан қаласындағы кәсіподақ комитеті ұйым мүшелерінің рухани әлеуметтік қорғалуын басты назарға қойып, саламатты өмір салтын насихаттау мақсатында демалыс шипажайларына ем алуға мүмкіндіктер қарастырып, қатерлі ісікке шалдыққандарға, денсаулығымен есепте тұрғандарға ота жасатуға, жанұя жағдайы төмен қызметкерлерге қаржылай көмек көрсетуде. Ұйымның бұдан басқа да атқарып жатқан жұмыстары жайлы комитеттің кезекті жиынында айтылды. Түркістан шаһарындағы білім және ғылым қызметкерлері кәсіподақ комитетінде 14-ші конференция өтті. Ресми жиынның бастамасы ән ұранымызбен ашылып мінбеге тиісті. Басшылар жайғасты. Жиында күн тәртібіне қойылған бірнеше мәселелер кеңінен талқыланды. Сондай-ақ конференцияның төралқасын мандат комиссиясы мен қатысушылығын есеп санақ комиссиясын сайлағаннан кейін білім және ғылым қызметкерлері кәсіподағы Түркістан қалалық комитетінің төрағасы Диана Тұрманова комитеттің 2018 жылға қарылған жұмыстары бойынша баяндама жасап, үстіміздегі жылда жүргізілген жұмыстарды саралады. Аталған салада ілгерілеген тірліктерлігін арнайы слайд арқылы баяндап, жарыссөзге бірқатар азаматтар шығып сөз алды. Конференция жұмысына арнайы қатысқан қазақстандық салалық білім және ғылым қызметкерлері, кәсіптік одағының Түркістан облыстық ұйымы қоғамдық бірлестігінің төрағасы Бақыт Еркінбек сөз алып, күн тәртібінде тұрған негізгі мәселе комитеттің төрағасын сайлау туралы баяндады. Қалалық комитеттің жұмысына алға қойған мақсаттарына көзқарасын білдіріп, басшылық қызметке осы кезге дейін төраға қызметін атқарып келе жатқан Диана Абай қызын ұсынды. Төраға сайлауынан кейін кеңес мүшелері комитет кеңесінің құрамы, тексеру комиссиясының құрамдары қайта жасақталып, дауыс беру арқылы бекітілді. Сонымен қатар алда өтетін облыстық конференцияға Түркістан қаласының атынан қатысатын делегаттар тізімі сайланды. Шара соңында еңбегі елеулі жандар, кәсіподаққа еңбегі сіңген қызметкер құрмет грамоталарымен марапатталды. Түркістан қаласынан Ақмарал Ғаниқызы, арнайы ұлттық арна үшін. Елбасының «Ұлы даланың жеті қыры» атты мақаласына қолдау мақсатында мектеп оқушылары өздерінің қиялынан түрлі туындылар жасап, көпшілік алдында қорғауға шығарды. Бұл игі шара арқылы өздерінің төл тарихымызға, мәдениетімізге деген көзқарастарын білдірді. Халық көкейінде жүрген, талай дүниелерді дөп басып айтқан елбасымыз дүниежүзілік мәдениетке, ғылымға, жалпы қоғамдық дамуға өзіндік үлесін қосқан өлкеде туып, өсіп-өну, оның тарихын жалғастыру, әрбір санасы ояу, жас ұрпақ үшін үлкен мәртебе және мақтаныш. Осындай бағытта терең таразылаған Шу ауданы әкімдігі білім бөліміне қарасты Ермұхан Бекмұханов атындағы мектеп гимназиясында елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың «Ұлы даланың жеті қыры» атты мақаласына бағытталған мектеп оқушыларының арасында ауқымды іс-шара болып өтті. Бұл атаулы шараның негізгі бағыты жеті түрлі тақырыпта өрбіді. Бірінші, атқа міну мәдениеті видеоролик арқылы таныстырылса, екінші, ұлы даланың ежелгі металлургиясы көрініс ретінде, ал үшінші, аң стилі жайлы болса, төртінші бағыты алтын адам макетін қорғау үшін үш тілде жүргізілді. Бесінші, түрк әлемінің бесігі, ал алтыншы, ұлы жібек жолы жайлы видеороликтер көрсетілді. Жетінші қыры, ең негізгі, алма мен қызғалдақтар отаны атты бағытта фотосуреттер арқылы таныстырылды.
әрбір халық өзінің тарихын, өзінің дәстүрін, өзінің мәдениетін білмесе, оның болашақта ұлт болып қалыптасуы екіталай. Міне осы бағдарламаға байланысты біз бүгін үлкен іс-шараны ұйымдастырдық. Балалар өзінің қолынан жасаған, өзінің жүрегінен, өзінің ойынан туындаған, өзінің ойын суреттейтін мынандай жәдігерлерді әкеліп, насихаттап, соны қорғап берді. Міне осылай төрт тарихын білетін, бағалайтын және мақтан ететін халықтың болашағы зор болатынына, өткенін бағалай білетін болашаққа оң көзқарас таныту еліміздің табысты болуының кепілі дегеніміз осы болар. Арнайы елден хабар үшін Жамбыл облысы Шу ауданынан Жұмахан Төлеуұлы. Ақтауда көктайғақ пен қатты желдің салдарынан тұрғындардың далада жүруі қиындаған. Көшеде тайғанап, құлап, түрлі жарақаттармен ауруханаға түскендер саны артты. Сондай ақ ауа райының қолайсыздығынан жолда көліктер соқтығысып, салдарынан кептеліс туындаған. Көшені мұз басқаны соншалық, онда конькимен сырғанауға да болатындығын көрсетуде мына тұрғын. Ал мұзды суда іш киіммен ғана жүрген мына бойжеткеннің видеосы әлеуметтік желіде қызу талқыланып жатыр. Ол сырттағы аязға қарамастан Каспийдің мұзын итеріп, судан шығуға асығар емес. Оның сөзінше, мұзды суға түсуді әдетке айналдырғанына биыл 2-ші жыл. Осындай әдіс арқылы ол бірнеше сырқатынан айыққан екен. Мұндай мұзды су адамға сергектік пен көтеріңкі көңіл-күй сыйлайтындығын жеткізді. Алматылық балаларға белсенділер тобы ерекше шырша тойын ұйымдастырды. Олай дейтініміз, мұнда Аяз ата мен Ақшақардан бастап, ертегі кейіпкерлерінің барлығы әуе шарымен ұшып келеді. Дельтадромда оқу алаңында өткен бұл мереке осыдан 10 жыл бұрын басталған екен. Келушілер санында жыл санап артып келеді дейді ұйымдастырушылар. Биыл бұл қызықты көруге шамамен 450 адам келген. Шырша тойының сценарийі де қызықты. Арқан тарту, мешокпен жүгіру, қарда сурет салу сияқты түрлі ойындар ойнап, ертегі кейіпкерлермен бірге қиял ғажайып әлемге саяхат жасады. Ардақты ғайын, бізбен бөлісер осындай қызықты ақпараттарыңыз болса, төменде көрсетілген WhatsApp нөмірге немесе электронды поштаға жіберіңіздер. Өздеріңізден жаңалық күтеміз.